Сәлеметсіздер ме балалар? Қазақ әдебиеті сабағына қош келдіңіздер. Кімнің бейнесін көріп тұрсыздар? Дұрыс айтасыздар. Түркі халықтарына ортақ ұлы ойшыл, жырау қобызшы әрі күйші Қорқыт атаның бейнесін көріп тұрсыздар. Ендеше дананың сөзі, ақылдың көзі тарауындағы Қорқыт атаның өмір ізімен, артындағы әдеби музыкалық мұрасымен таныс боламыз. Экранға назар аударайық. Бір заманда түркілер мекендеген Енесей өзенінің бойында, қазіргі Моңғол Халық Республикасының астанасы Улан-Батырдың батысында орналасқан тастағы жазулар Орхон ескерткіштері деп аталады. Олар 7-8 ғасырлардағы түркі қағанатының тұсында жасалып хатқа түсірілген. Ескерткіштердің біріншісі Күлтегінге, екіншісі Білге қағанға, ал үшіншісі Тоныкөкке арналған. Даңқты қолбасшы Күлтегін 731 жылдың жазындағы бір соғыста дүние салып, келесі жылы оның басына ағасы Білге қағанның ұлы Йоллық деген ескерткіш тас қойғызады. Күлтегіннің жорықтарын жырға қосып, оны көне түркі жазуымен ескерткішке қашап жаздырады. Ескерткіштер туралы 1818 жылы тұңғыш мәлімет берген Григорий Иванович Спасский болса, олардың Еуропа ғалымдарына толық таныстырылуы орыс саяхатшысы Николай Михайлович Ядринцевтің есімімен тығыз байланысты. Тасқа қашалған руналық таңбаларды алғаш түсініп оқып шыққан Дания ғалымы Вильгельм Томсон болды. Ол 1893 жылы 25 қарашада Дания ғылым академиясының мәжілісінде Орхон жазба жәдігерлерін оқудың кілтін тапқандығын, оның көне түркі тілінде жазылғандығын, алдымен оқыған сөздері тәңірі және түрік деген сөздер екенін жариялады. Кейін жыр мәтіндерін академик Василий Васильевич Радлов аударып шықты. Қазақ ғалымдары Сәрсен Аманжолов, Ғұбайдолла Айдаров, Құлмат Өмірәлиев, Мырзатай Жолдасбеков, тағы басқа түрік танушылар Орхон жазба жәдігерлерінің түркі тіліндегі мәтінін оқып, оны тілдік, әдеби, тарихи және ғылыми тұрғыдан зерттеді. Осы зерттеулерден кейін Құлпытастарға қашалған жазулар Күлтегін батырдың ерлік істері туралы қаһармандық дастан екендігі белгілі болды. Қорқыт бабамыз туралы өтетін боламыз. Қорқыт сөзі ертедегі түркілердің құр кісі және құт сөздерінен шыққан. Экранға назар аударың. Келесі кезекте бірінші қадам, бірінші тапсырманы орындаймыз. Бірінші тапсырма топтық жұмыс. Шығарма бөліктерін оқып, бөліктерге ат қойыңыздар. Бірінші топ Баяндыр ханның тойындағы Байбөрі-бектің қайғысы, Оғыз елі бектерінің батасы, Байбіжан мен құдалық, Бәмсі байрақтың ерлігі, Қорқыт атаның балаға ат қоюы. Екінші топ бектердің аңға шығуы, Байрақтың Бану шешектің кездестіруі, Бану шешектің шартын орындауы, Қорқыт атаның Қаршарға құда түсуі. Үшінші топ Қызыл шекпеннің сыры, Бәмсі байрақтың гәуірлер қолына тұтқынға түсуі, Байрақтың туыстары, Бану шешектің қайғыруы, Жарташық Суайттың Байрақты өлді деп хабарлауы, Бану шешекке үйленбек болуы, Көпестердің Байраққа жолығуы. Төртінші топ Бәмсі байрақтың гәуір қызының көмегімен тұтқыннан босауы, Бәмсі байрақтың елге оралуы. Бесінші топ Қазанбектің бақсының тілегін беруі, Оғыз елінің гәуірлерді жеңіп той жасауы, Қорқыт атаның батасы. Міне осы 5 тапсырманы білім алушылар мәтін бөліктерін талдайды, өзара сұрақтарға жауап береді, оқиға желісін дамытып жазады.
келесі екінші қадамда екінші тапсырманы жеке жұмыс ретінде орындаймыз. Яғни Бамсы байрақ жырының сюжеттік композициялық құрылысына талдау жасаймыз. Бірінші оқиғаның басталуы, екінші оқиғаның дамуы, үшінші оқиғаның шиеленісуі, төртінші оқиғаның шарықтау шегі, бесінші оқиғаның шешімі. Қорытынды бөлім өзіндік жұмыс үшін материалды ұсыну кезеңінде автор орындық әдіс арқылы білім алушылар Қорқыт ата кітабының маңызын түсіндіреді. Мен үшін маңызы, жастар үшін маңызы, адамзаттың болашағы үшін маңызы. Білім алушылар өзін-өзі бағалау немесе өзін-өзі тексеру кезінде табыс баспалдағы әдіс арқылы бүгінгі сабақтан алған әсерін түсінемін, білемін, жасай аламын деген сөздер арқылы кері байланысын беретін болады. Үй тапсырмасы. Қорқыттың өмір баянын оқып, Білімленд сайтынан тест сұрақтарына жауап береді. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Қош, сау болыңыз.